Кеш жарық тікелей эфирде Көкше ақпарат студияда мен Балауса Жақсыбай, сурдодармада Сем Жомарт қызы. Алдымен көретіндеріңіз. Абай мұрасын отбасындағы тәрбие шамшырағына айналдыра білген жанұямен мен Ердігүлді бас қызы танысып қайттым. Ақмола облысында белсендірілген көмір мен пеллет отынының өндірісі жолға қойылмақ. Бұл туралы толығырақ бірер минуттан кейін мен Бибінұр Амырханқызы айтам. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының Ақмола облыстық филиалындағы кол орталықтардың бүгінгі жұмысы қандай? Бұл туралы мен Абзал Азаматұлы айтамын. Елімізде карантин кезең-кезеңмен алынады. Осыған байланысты үкімет басшысы денсаулық сақтау министрлігіне жоспар құрып, мемлекеттік комиссияның қарауына енгізуді тапсырды. Өйткені соңғы күндері елдегі эпидахуал жақсарып келеді. Бес аптадан асқан локдаун вирусқа нокдаун берді. Еш шығызбай кеткен індеттің өсімі қазір тоқтады. Ауру жұқтырушылардан қарағанда дертті жеңіп шыққандар артып келеді. 73,6%-ға жетті. Сегодня Казахстан занимает 37-е место. Қазір Қазақстан ПТР диагностикамен қамту бойынша әлемде 37-ші орында тұр. Елдегі ауырғандар көрсеткіші өзгертілгенін білеміз. Осыған байланысты тіркелген жағдайлар саны да артты. Дер уақытында диагностикалаудың нәтижесінде COVID-19-дан қаза тапқандар көрсеткіші бойынша 70-ші орында тұрмыз. Вирус репродуктивлігінің, яғни бір науқастың өзгелерге жұқтыру көрсеткіші екі есе азайды. Түркістаннан басқа барлық өңірде қазір жағдай тұрақталды. Осыған байланысты үкімет басшысы елдің бас дәрігеріне карантинді алуға байланысты жоспарын мемлекеттік комиссия қарауына беруді тапсырды. Осы нәтижелер қабылданып жатқан шаралардың тиімділігін көрсетеді. Қалыптасып отырған эпидемиологиялық жағдайды ескере отырып, денсаулық сақтау министрлігіне карантин шараларын кезең-кезеңмен алып тастау жоспарын мемлекет комиссияның қарауына бейсенбі күні енгізуді тапсырамын. Яғни, бір жарым айға созылған карантин осы аптамен аяқталуы мүмкін. Нақты шешім екі күннен кейін қабылданады. Бірақ шектеу алынғанмен қорғану шаралары қатаң сақталуы тиіс. Иә, эпидахуал тұрақталып, вирустан жазылып шыққандар саны артып келеді. Сондықтан үкімет карантин талаптарын бірте-бірте жеңілдетуді қарастырып жатқанын хабарымыздың басында айттық. Ал енді жабық тұрған нысандардың жұмыстары қайта жандандыруы үшін қандай алгоритм әзірленбек? Вице-премьер Ералы Тоғжанов бас қаланың сапар жайы, жабық базары мен фитнес залына барып осы мәселені пысықтады. Ескі күнде елорданың сапар жайына 5000-ға дейін адам келетін. Қатан карантин енгізіліп, қатынас тоқтағалы вокзалдың іші қаңырап тұр. Алғашқы шектеулерден соң жұмыс қайта жанданғанда да халық саябырсып қалған. Күніне бар жоғы 500 адам ғана сапарлапты. Ал өткен айдағы локдаун жолаушы тасымалын тіпті тоқтатып тастады. 74 адам бізде осында жұмыс. 74 адам бәрі үйінде отыр. Бәрінің ойында кредит. Бәрінің квартирде отыр. Сондықтан сапаржай ұжымы жұмыс істеуге рұқсат етілуін асыға күтіп жүр. Ал Ералы Тоғжанов ең алдымен қауіпсіздік мәселелерін қамтамасыз етуге баса мән берді. Алыс жолға сапарлайтын елдің жолшыбай ерулеп, автобус ішінде сақтық шараларының сақталуы басты талап. Карантин жабық базарлар мен ірі сауда орындарына да оңай соқпады. Сондықтан санитарлық талаптарды сақтай отыра киім бутиктер орналасқан аумаққа сауда үйінің сыйымдылығынан 30%-дан артық емес адам кіргізу ұсынылып отыр. Вот у нас будут счетчики стоять вот возле эскалатора, вот стоит охрана, сыночка дежурная, и будет считать счетчиками, да. Сондай-ақ үкімет басшысының орынбасары базарлардың кіреберісінде дезинфекциялық ерітінді себетін туннель қоюды тапсырды. Бұдан соң Ералы Тоғжанов бастаған топ қаладағы фитнес-залдардың біріне соқты. Карантин жеңілдетілсе, оларға тек алдын ала жазылған адамдарды кіргізу рұқсат етілуі мүмкін. Ал бассейнге түсу қаншалықты қауіпті екенін эпидемиологтар су құрамын зерттеп анықтама бермек. Әр нысанда вице-премьер кәсіпкерлерге жеке жауапкершіліктің маңызы жөнінде еске салып тұрды. Ал ережені елемегендер жазасыз қалмайтыны уәде етті. Қаншама адамдардан айырылып қалдық. Оның бәрі оңай дүние емес қой. Алдында мінетін адамдар әртүрлі. Жастар жеңіл шығып жатыр. Бірақ мына жақсы келген үлкен кісілерге болатын болса, олар қанша дегенмен мәселе бар ол жерде. Сондықтан сол жағын ойлау керек.
вот қауіпсіздігін толықтай қамтамасыз ететін болса, бұл екінші сұрақ. Шектеулердің алынуы-алынбауы да әлі сұрақ күйінде. Өткені үкімет мүшелері бүгін аралап көрген нысандардың жағдайы мен оларға алда қойылатын талаптарды тағы бір пысықтайды. Ал нәсіпсіз қалған кәсіпкерлер санаулы күнде жұмысқа қайта кірісуге үміттеніп жүр. Дүйсенбіге ашыла ма онда? Жоқ, бүгін ертең шешім қабылдау керек. Қазіргі шешім қабылдайтын болса, біз оған мемлекеттік комиссия шығарамыз. Хабарымыз жалғастырамыз. Жыл басынан бері елде азық-түліктің бағасы 11% қымбаттаған. Үкімет отырысында 7 айдағы елдің әлеуметтік-экономикалық даму нәтижелері пысықталды. Онда инфекцияға байланысты туындаған проблемалар талқыланып, шаруасы шатқаяқтаған салаларды аяғына тұрғызу жайлары қаралды. Пандемия кесірінен әлем экономикасы екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі ең терең құлдырауға тап болды. Жыл соңына қарай 5.2%-ке дейін төмендеуі мүмкін. Корона дағдарыс біздің елді де айналып өтпеді. Ішкі жалпы өнім бірінші жартыжылдықта 1.8%-ке қысқарды. Әсіресе қызмет көрсету, сауда, көлік салалары жапа шекті. Жылдық инфляция 7.1%, ал азық-түлік бағасы 11% өскен. Дегенмен экономиканың негізгі салаларында оң нәтижеде жоқ емес. Нақтырақ айтсақ, қайта өңдеу өнеркәсібі, машина жасау, азық-түлік өндірісі, жеңіл өнеркәсіп, қағаз, химия салаларында өсім бар. Әсіресе фармацевтикаға жылдағыдан қарағанда сұраныс жоғары. Құрылыс секторы да қарқынды 6.3%-ке артты. Тұрғын үйді пайдалануға беру 7.5%-ға өсті. Жалпы 7 айдың қорытындысына сай негізгі 5 көрсеткіш бойынша 9 өңірде әлеуметтік-экономикалық даму бар. Өнеркәсіп бойынша өсім көптеген өңірлерде байқалады. Ең көп өсімді солтүстік Қазақстан және Қостанай облыстары, сондай-ақ Нұр-Сұлтан қаласы көрсетті. 5 өңірде төмендеу тіркелді. Бұл Қызылорда, Маңғыстау, Ақтөбе, Шығыс Қазақстан облыстары және Шымкент қаласы. Төтенше жағдай кезінде шағын және орта бизнес тұралады. Оларды қолдау үшін жеңілдікпен 1300 кәсіпкерге кредит берілді. Елдің әлеуметтік-экономикалық дамуын жақсарту үшін өңірлерге артылар жауапкершіліктің салмағы басым. Жалпы өңірлер белсенді жұмыс істеу керек, және экономикалық өсімді қалпына келтіру жөніндегі барлық қабылданған шараларды оның ішінде мемлекет бағдарламаның шеңберінде тиімді іске асыруын қамтамасыз ету қажет. Кешікпе жиын терім науқаны бірқатар өңірде дәнді дақылдарды жаппай жинау басталып та кетті. Орташа түсім гектарына 19.1 центнер. Ендігі меже егінді қара суыққа қалдырмай жинап алу. Түркі тілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кеңесінің байқаушылары орталық сайлау комиссиясында болып, ертең өтетін сенат депутаттарын сайлау алды ұйымдастыру жұмыстарымен танысты. Комиссиядағылар сайлау науқанының ерекшеліктері, пандемия жағдайында дауыс беру күніне дайындық барысы туралы баяндады. Өз кезегінде кеңес төрағасы Рашат Мамадов сайлауды байқауға шақырғаны үшін алғысын білдіріп, түркі тілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кеңесі өкілдерінің Қазақстанда, оның ішінде сенат депутаттарын сайлау бойынша үлкен тәжірибесі бар екенін атап өтті. Өмірге үміт сыйла қайырымдылық акциясының ауқымы кеңеюде. Нәтижесінде еліміздің барлық медицина мекемелері қайырымды жандардың қолдауына ие болды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының бастамасымен бүгінде Ақмола облысындағы аудандық ауруханаларының оттегі концентраттары тегін таратылуда. Оттегі концентраторы індеттің кесірінен тынысы тарылып, дем жетпей жатқандарға таптырмас аппарат. Ол сондай-ақ өкпе демікпесі мен жүрекке ауа жетіспеушілігіне шалдыққан ауыр жағдайдағы жандарға қажет. Бурабай ауданы дәрігерлерінің айтуынша, соңғы 2 аптада науқастар саны біршама азайған. Қайырымдылық акциясы аясында ауданның емдеу мекемелеріне 19 оттегі концентраторы берілді. Осыдан бір ай бұрын өздеріңізге белгілі болғандай, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының бастауымен өмірге үміт сыйла акциясы басталған еді. Мінекей осы акция аясында бүгінгі күні Ақмола облысы бойынша 163 оттегі концентраторы таратылып жатыр. Бурабай ауданына біз 19 оттегі концентраторын ауруханаларға таратып жатқан жайымыз бар. Бүгінде Ақмола облысының провизорлық және инфекциялық орталықтарына көмек көрсету әлі де жалғасады. Бибін Рамырханқызы, Зарина Дүйсекеева, Айжан Сейітқазина, Көкше ақпарат. Зеренді ауданында 2 провизорлық стационар жұмыс істеп тұр. Оның бірі аудандық аурухананың базасындағы 120 орындық бөлімше болса, Шағалалы ауылындағы аурухана 60 адамға шақталған.
Амангелді Әлкенов қауіпті дертті жеңе білген батыл жан. Оның сөзінше алғашында дене қызуы көтеріліп, дәрменсіз күйде дәрігерлердің көмегіне жүгінеді. Зерендік ақ халаттылар оған алғашқы медициналық көмек көрсетіп, өміріне араша түседі. Я попал 30 июля. Мен 30-шы шілде күні ауыр халде Зеренді ауданындағы провизорлық орталыққа түстім. Не бәрі 8 күн ішінде олар мені аяққа тік тұрғызды. Аудандық ауруханадағы барлық дәрігерлерге алғыс айтамын. Қазір жағдайым өте жақсы. Аудандық провизорлық орталықта бұл күні 100-ге жуық медицина саласының маманы қызмет атқарады. Яғни олар 3 ауысымда 12 сағаттан жұмыс істейді. Ауруханада ем алып жатқан науқастардың саны едәуір азайған. За данное время, начиная с 27 июня, біздің провизорлық стационардан бұл күні 477 науқас ем алып шықты. Қазіргі таңда ауруханада 11 адам әлі де ем алып жатыр. Яғни бүгінде дерттің беті қайтып келеді деген сөз. Науқастардың жағдайы тұрақты. Барлық ем-дом шараларын жасап, жұмыс істеп жатырмыз. Аудандық провизорлық орталықтың материалдық техникалық базасы толығымен жаңартылған, қажетті медициналық құрылғылар да жеткілікті. Жақында ғана жергілікті кәсіпкерлер ауруханаға тағы 3 оттегі концентратын сыйлаған. Абзал Балтабаев, Қайыржан Серікбаев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Төтенше жағдай уақытында елден шығып үлгермеген шетелдіктер Қазақстанда қалу мерзімін бір айға ұзартылады. Еске сала кетейік, елдегі карантин шараларының 17 тамызға дейін ұзартылуына орай шетелдіктер тұрғылықты мекенжайларына шыға алмай отыр. Түрлі себеппен елден шығып үлгермеген шетелдік азаматтар визаларын бір ай мерзімге ұзартылады. Оған елдегі карантин мерзімінің ұзартылуы мен кей бағыттарға халықаралық әуе қатынасының уақытша тоқтатылуы себеп болып отыр. Виза мерзімін ұзарту үшін көші-қон қызметін көмегіне жүгінуге болады. Не болмаса, электрондық үкімет порталы арқылы да рәсімдеуге мүмкіндік жасалған дейді мамандар. Гражданам можно оформлять необходимые документы. Ол үшін азаматтар құжаттарын рәсімдеуі керек. Бұл тұрғылықты жері бойынша тіркелу және тіркеуден шығу. Қазақстан Республикасына уақытша келген шетелдіктердің сәйкестендіру нөмірін алуға қатысты қызмет түрлерін ала алады. Қазақстаннан тысқары жерге қоныс аудару үшін құжаттарды да рәсімдейміз. Шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдарды Қазақстан Республикасында тұрақты тұруға тіркеу және рұқсат беруге қатысты құжаттарды да біз реттейміз. Атбасар ауданына қарасты Хрящевка ауылында тілсіз жаудан зардап шеккен отбасына 3 бөлмелі пәтердің кілті табыс етілді. Жергілікті ауыл шаруашылығы саласының кәсіпорындары, кәсіпкерлер, ұстаздар мен мемлекеттік қызметшілер қолдау көрсетті. Өңірдің әр тұрғыны қайырымдылық шарасына өз үлесін қосты. Сөйтіп көптің қолдауымен 17 миллион теңге көлемінде қаражат жиналған. Еске сала кетейік, 29-шы шілделде көп балалы отбасында қайғылы оқиға орын алды. Жекеменшік үйден шыққан өрттен отағасы жұбайы мен екі баласын ғана шығарып үлгерген. Өкінішке орай 3 бала тілсіз жаудың құрбаны болды. Аудан әкімшілігі осы оқиғадан соң жерлестеріне көмек көрсету жөнінде үндеу тастаған еді. Отбасының қайғысына ортақтасып, қайырымды жандар бірден іске кірісіп кетті. Қайғылы оқиға орын алған сәттен бастап, бұл отбасын біз ерекше бақылауға алдық. Жерлеу рәсімін ұйымдастыруға жәрдемдесіп, қажетті медициналық, психологиялық көмек көрсеттік. Жергілікті кәсіпкерлермен бірлесіп, баспана мәселесін шешуді қолға алдық. Жиналған қаржының бір бөлігіне пәтер сатып алынды, қалғанын отбасына табыстадық. Аудан жұртшылығы атынан осындай қайырымдылық шарасына атсалысқан жандарға алғыс айтамын. Отбасы мүшелері аудан басшылығына, кәсіпкерлерге, ұстаздар мен барлық жерлестеріне алғыс білдірді. Қайғыдан қан жұтқанда демеу болдыңыздар. Асарлатып, аз уақыттың ішінде аудан орталығынан пәтер алып бердіңіздер. Отбасыларыңыз аман болсын, еш жамандық көрмеңіздер, деді отанасы. Бауса Жақсыбаева, Зерен Дүсекеева, Жахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат. Абай мұрасы ұлт тағылымының күретамыры. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өз мақаласында ақынның адамгершілік қағидаттары еліміздің бүгінгі ұрпағы үшін аса қажет деген еді. Кемеңгер өсиетін бала тәрбиесінде шамшырақ етіп ұстанған отбасымен әріптесім Ердігүл Дәдібасқызы танысып қайтты. Әбілқасовтардың жанұясы үшін Абай әлемі отбасының бір бөлшегін айналған. Харифол аға мен Айнагүл апай өздері ұстаз болғандықтан Данагөйдің данышпан ойлары бала тәрбиесінде таптырмас тағылым екенін тереңнен түсінеді. Абай шығармашылығы, Абайдың өмірі, Абайдың жүріп өткен жолы кез келген қазаққа
бұл таптырмас үлгі сара жол. Сол себепті отбасымызда біз Абай шығармаларын, Абайдың танымын көптеп насихаттауға тырысамыз. Себебі біздің ұлдарымыз, үш ұлымыз бар. Осы ұлдардың өмірде өз орнын табуына, мамандық таңдауда қателеспеуіне, халқына еңбек сіңіруіне Абай шығармалары, Абайдың тағылымы, Абай үлгісі бұл таптырмас ізгі сара жол деп есептейміз. Үйдегі үш ұлдың кенжесі Дияр 21-ші орта мектептің оқушысы. Абай әлемін зерттеп жүрген Зере Көрен облыстық қана емес республикалық ғылыми жобалардың байқауына қатысып, жүлделі орындар иеленген. Абай шығармаларына ерте күннен қанып өскен ол, бүгінде ақынның 20 шақты өлеңі мен қара сөздерін жатқа біледі. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрсеге асық бол, бес нәрседен қашық бол, адам боламын десеңіз. Отбасының үлкені мақсат жуырда шаңырақ көтерген. Өзі де, келіншегі де болашақ дәрігерлер. Медициналық академияның соңғы курсында оқиды. Кемеңгер мұрасын қастерлеуші жанұяның босағасын аттаған жас келін Ақбота Абай әні мен жұбайына жылы сезімін білдіріп отыр. Көзімнің қарасы, көңілімнің сарасы, бітпейді іштегі ғашықтық жарасы. Көкшенің халық ақыны, салсерлердің жалғасы Әміре Сұлтанмұраттың ұрпағы Ғарифолла ағаның шаңырағында әр дүние Абай деп жырлап тұрғандай. Ердігүл Дәдібасқызы, Сабыр Құлатай, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат. Елордалық кәсіпкер Ақмола облысының орманды алқаптарының қалдықтарын белсендірілген көмір мен пелет отыны өндірісіне пайдалануды ұсынды. Өңір басшысы жобаны ұтымды деп тауып, бұл бағытта облыстық табиғи ресурстар мен табиғатты пайдалануды реттеу басқармасына өз ұсыныстарын енгізуді тапсырды. Белсендірілген көмір негізінен медицинада қолданылады, яғни улану кезінде ағзаны тазартады. Аталған дәрілік препарат тиімді әрі қол жетімді, алайда Қазақстанда оның тапшылығы да жоқ емес. Яғни еліміздегі белсендірілген көмірдің 87%-ын бүгінде импорт құрайды. Ел орталық кәсіпкер болса, өңірдегі орман қалдықтарынан жылына 1000 тонна белсендірілген көмір және 2000 тонна пеллет отынын өндіруге бел буып отыр. Активированного угля надо 14 тысяч кубов в год. Белсендірілген көмір өндірісін жылына 14 мың тонна, ал перлер өндірісін 8-10 мың тонна ағаш қалдықтары қажет. Тек шикізатты жеткізуге қатысты келісімге келу керек. Орман шаруашылығы жетекшісінің орынбасарымен сөйлесіп, келісімге келгендей болдық. Оның айтуынша, орман шаруашылықтарда ағаш қалдықтарынан тазартуды қажет етеді. Санитарлық мақсатта ағаш кесудің орташа нормасы гектарынан 5 текше метрді құрайды. Яғни, осы жағдайда шикізат қоры қажеттілігімізден 20 есе артық болмақ. Жоба құны 1,5 миллиард теңгені құрайды. Бұл инвестордың өз қаржысы. Зауыт Щучинск қаласында орналаспақ. Бұл мақсатта 1,5 гектар жер бүгінде бөлінген. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес өңірдегі 13 орман шаруашылығы кәсіпкермен жеке-жеке келісімшартқа отыруы тиіс. Бүгінде ағаш қалдықтарын жеткізуге облыстың 8 ауданы мен Көкшетау және Степногорск қалалары дайын. Касательно заключения договора по поставке. Ақмола облысының мемлекеттік мекемелерінен шикізатты жеткізуге қатысты келісім шартқа келетін болсақ, біз 2000 текше метрден аса орман қалдықтарын жеткізе аламыз. Бір текше метрінің құны 100 теңге. Енді тек әр шаруашылық келісімге отыруларға қажет. Себебі коммуналдық мекеме болғандықтан олар жеке дара заңды тұлға саналады. Сөйтіп өңірдің орман шаруашылықтары өндірістің алғашқы кезеңінде 2000 текше метрден аса шикізат жеткізуге дайын. Келісім шартқа қол қойылған соң зауыт құрылысы басталады. Өндіріс жолға қойылса, белсендірілген көмір мен пеллет отынының импортынан арылып, ішкі қажеттілікті өтейміз деген болжам бар. Еуропа елдерінен пеллет отынын алғашқылардың бірі болып, 1984 жылы Швеция елі белсенді қолдана бастады. Кейін тың технология Дания, Австрия, Финляндия, Норвегия, Голландия және Германия елдеріне кеңінен тарала бастады. Бұл пайдалануға ыңғайлы әрі экологиялық тұрғыдан таза материал саналады. Агропеллеттер сонымен қатар жылу қазандықтарында пайдаланылады. Бибінұр Амырханқызы, Сәния Көпжасарова, Азамат Бекмағанбетов, Көкше ақпарат.
Еңбек және бастау бизнес мемлекеттік бағдарламалары ауыл тұрғындары арасында кеңінен танымал. Аталған бағдарламалар жұмысқа орналасудың және өз ісін бастаудың тамаша мүмкіндігі. Атбасар аудандық жұмыспен қамту орталығының мамандары карантинге қарамастан мемлекеттік бағдарламаларға деген қызығушылықтың артып отырғанын айтуды. Шағын ғана шаруа қожалығының иесі Торсықбай Ержанов Атбасар ауданына қарасты Борисовка ауылының тұрғыны. Былтыр бастау бизнес бағдарламасы жайында естіпті. Бір ай көлемінде кәсіпкерлікті жүргізудің қырсырын меңгерген. 3 миллион теңге көлемінде несие алып, 30 бас ұсақ мал сатып алады. 3 миллион теңге алла жатса, 5-6 жылда қайтарам. 6%-пенен. 2 жылда процентін сап отырам, 2 жылдан кейін өзін салам. Төл алғысын көйін, төлді сол айландырып. Халыққа сатып, ауылға сатып, одан асқан кредитке салып, өзімнің тіршілігімді жасаймын. Мемлекеттік бағдарламалардың мүмкіндігін ауыл тұрғындары қалт жібермейді. Аудан орталығында еңбек бағдарламасының үшінші бағыты белсенді жүзеге асырылып жатқаны соған дәлел. Үшінші бағыт әлеуметтік жұмыс орындарын ашуды көздейді. Мемлекеттен жұмысшы жалақысының 35% субсидияланады. Биыл еңбек бағдарламасы шеңберінде жоспар бойынша 40 адамды қамтуымыз керек еді. Жоспардан асыра орындап 46 адамға жолдама бердік. 30-дан астам ұйымды жұмысшылармен қамтамасыз еттік. Жеке кәсіпкер Торсықбай Ержанов бірден қомақты несие алады. Ал көпшілігі өз ісін бастау үшін алдымен қысқа мерзімді курстан өтеді. Айта кету керек, аудан орталығында еңбек бағдарламасының бірінші бағытын жүзеге асыру үшін 9 миллион теңге бөлінген. В этом году у нас биыл жоспар бойынша 70 адам оқудан өтуі керек болатын, оның 30 курсты аяқтады. Ол тырнақ әрлеу шеберлері мен визажистер, 20 тракторшы мен дәнекерлеуші. Жоғары және орта арнаулы оқу орындарын тәмамдаған атбасарлық жастар да назардан тыс қалмады. Оларды жұмыспен қамту үшін жастар тәжірибесі жүзеге асырылуда. На сегодняшний день при плане 69 человек. Бүгінгі күні 69 адамды жұмыспен қамту жоспарланған. Оның 61-і іске кірісті. Олар заңгер, есепші мен экономист. Алтайға дейін жастар тәжірибесінен өтіп, әрі қарай өздерінің қабілетін көрсетсе, осы жұмыс орнында қалуға мүмкіндіктері бар. Атбасар ауданында мемлекеттік бағдарламалардың нәтижесі айқын. Айталық мал шаруашылығын кеңейтуді қалайтындар мен өз ісін енді бастаған кәсіпкер үшін жұмыс табылады. Еске сала кетейік, еңбек және бастау бизнес бағдарламаларының негізіндегі курстарды карантин кезінде қашықтан оқуға болады. Балауса Жақсыбаева, Жамал Габдуллина, Василий Вережников, Көкше ақпарат. Аршал ауданында «Стоп мусор» әлеуметтік акциясы ұйымдастырылды. 80-ге тарта волонтер аудандағы танымал туристік нысанның бірі Сары Оба Тұзды көлінің жағалауын күл қоқыстан тазартты. Табиғаттың әсем жерлеріне саяхаттаушылар демалғаннан кейін отырған орындарында түрлі қалдық заттарын қалдырып кетеді. Археолог мамандар мұндай пікірді Атбасар ауданының табиғатына сүйеніп айтуда. Ауданның оңтүстік шығыс, оңтүстік батыс бөліктері жазық далаға тиесілі. Аласа таулар мен тұрақты су көздері бар. Ерте темір дәуіріндегі мал шаруашылығы тек осындай жерлерде дамыған. Солтүстік және солтүстік батыс бөліктерін қарасақ, жаңағы Есіл өзені бар, Жабай үлкен аумақты өзендер. Ол жерден жаңағы неолит кезінен бастап, қола дәуірінде мекендеген тұрақтар табылса, жаңағы оңтүстік бөліктерінде көбінесе ерте темір дәуірінде археологиялық объектілер анықталды. Сонымен қатар жаңағы орта ғасыр дәуірінде жерлеу орындары анықталды. Жаңа заман өмірінің кезіндегі археологиялық объектілер анықталды. Облыстық тарихи мәдени мұраны қорғау және пайдалану орталығының негізгі қызметі жер бетінде жойылып бара жатқан археологиялық объектілерді қорғау мен құтқарудан құралған. Ал жаңадан анықталған тарихи көне ескерткіштерге қауіп төніп тұрған жоқ, дейді археолог мамандар. 22 анықтадық қой, олардың жаңағы состояниялары жақсы, олар ерте темір дәуірінің тұрғындары көбінесе. Тұрған жерлері жаңа биікте орналасқан, конструкциясы сақталған. Ал оған дейін 114-тің жаңағы анықталған, солардың арасында Атбасар ауданының Павловка маңындағы жаңа қарасақ кейбір объектілер Жабай өзенінің бойында орналасқан және көбінесе ол мал жайылым жерлер бар, сосын су астында қалып жатқан объектілер бар. Ендігі жылы жаңағы археологиялық қорғау-құтқару жұмыстарын жүргізу. Атап өтерлігі, осы 20-дан астам тарихи көне ескерткіш табылғанға дейін Атбасар ауданында 114 археологиялық нысан болған. Солардың екеуі жойылу үстінде тұр. Жергілікті археологтар ол жайында соңғы барлау жұмысында анықтағанын айтуда. Айгүл Бекетқызы, Ермек Махметов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.
Карантин кезінде азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының 50-ге жуық қызметкері кол орталықтың операторы қызметіне ауысты. Осы уақыт ішінде олар 340 мыңнан астам қоңырауға жауап берген. Күн сайын кол орталықтың қызметкерлері 5 мыңға жуық азаматқа телефон арқылы жауап береді. Бұл мемлекеттік қызметтер, электрондық үкімет порталының жұмысы, кезекті брондау және тағы басқа кеңестер. Были созданы колл-центры, где... Аталған колл-орталық төтенше жағдай режимы енгізілгеннен кейін 26-шы наурызда құрылды. Онда Қазақстанның кез келген аймағының тұрғындары өздерін толғандырған сұрақ бойынша 14-14 нөміріне қоңырау шалып, қажетті ақпаратын алады. Сондай-ақ колл-орталықтың қызметкерлері мемлекеттік қызметтерді онлайн алу туралы рет-ретімен түсіндіріп береді. Халыққа қызмет көрсету орталықтары карантин кезінде уақытша жұмысын тоқтатты. Колл-орталықтар қызметін жалғастыра береді. Оксана Байсейтова халыққа қызмет көрсету орталығында 2 жылға жуық жұмыс істейді. Ол карантинге байланысты халыққа қызмет көрсету орталығы жабылған сәтте кол орталықтың жұмысына жедел жұмылдырылған жандардың бірі. Орта есеппен бір күнде біз 100-ге жуық қоңырау қабылдаймыз. Көбінесе азаматтар халыққа қызмет көрсету, арнайы мамандандырылған қызмет көрсету орталықтарына кезекті брондау сияқты мәселелерге қатысты жүгінеді. Сондай-ақ әлеуметтік сектор, зейнетақы, жәрдемақы, жұмыс кестесі бойынша кеңес сұрайды. Адамдармен жұмыс істеу қашанда қызықты және өзіндік қиындықтары да бар. Клиенттер де әртүрлі, сондықтан әр адамның ебін табу керек. Барлығын тыңдап, сұрақтарына барынша жауап беруге тырысамыз. Кол орталықтың операторлары мемлекеттік қызметтерге қатысты барлық сұрақтарға таңғы сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін жауап береді. Абзал Азамуатұлы, Нұрсұлтан Ыбыраев, Шоқан Тоқиев, Көкше ақпарат. Арнаға келіп түскен жаңалықтар легі бүгінге осындай. Жақыныңызға жанашыр болыңыз.